Алғашқы жеңіс шеруіне қатысқан майдангер араға 70 жыл салып тағы да Мәскеудегі әскери шеруге барып қайтты. Оралдық Минжан Абдрахманов тылдағы өмірдің тауқыметінде, соғыстың қасіретінде бір кісідей көрген ардагер. Қиындықтың не екенін білетін ақсақал ұрпақтарының бейбіт елде өмір сүріп жатқанына қуанышты. Жеңіс шеруінен алған әсерін біздің тілшілермен бөлісті. Минжан Абдрахманов соғыс басталғанда 15-те еді. Соған қарамастан тылдағы ауыр еңбекке ересектермен бірдей араласты. Таң атқаннан кеш батқанша бел жазбастан жұмыс істедік. Сондағы бар қорегіміз қара нан мен көже еді, дейді ардагер. Ал 17-ге толысымен ол майданға аттанды. Бізге соғысқа баратқан адам деп 5 килограммнан ешімен берді. Бір дарогыз, жаңағы арба. Мен ешімен салам, сен бидайың саласаң, анау тарысын салады. Сөйтіп 2023 күн осы Оралға келдік. Жымпиттан Оралға дейін. Соғыста майдангер ең жойқын қару «Катюша»ның жүргізушісі болды. Түйдектете атылған реактивті снарядтар түскен жерін жайпап өтетінді. Олар жаудың үрейін шырған минометтік қондырғыны қызғыштай қорғады. Өйткені фашистер оны қолға түсіру үшін батареяның ізіне түскен кездері аз болмады. 16, астында 8 оқ, астында 8 оқ. Бұрағанда мынаның үстінен, мынаның астынан солай кетіп жатады, атып жатады. Әлі сол 8-10 шақырымға дейін атамыз, содан кейін барып тұрып кетеміз. Не выходный положение болып қалатын болған жағдайда, онда выздоровать кету керек оны. Прибалтика, Карель майдандарында ұрсалған қазақ жауынгерінің полкі 1945 жылдың сәуірінде кенеттен Мәскеуге алдыртылады. Ондағы мақсат минометшілерді қызыл алаңдағы шеруге қатыстыру болатын. Осылайша жеңіс күнін майдангер Мәскеуде қарсы алды. Содан кейін Жапон соғысын өткеріп, елді көркейту жұмыстарына белсене араласты. Бүгінде жасы 90-ға таяса да ақсақал өзін әлі тың сезінеді. Бар тілегі елдің тыныштығы мен ұрпағы амандығы. Рауан Дерей, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысы.